Азан КЗ Ислам Ағарту порталы ұсынады. Сүйіспеншілік не үшін маңызды? Мәселен, сіз біреудің баласының еркелігін көтере аласыз ба? Көтере алмай қалу ықтималы жоғары. Мысалы, осы мешіттің ішінде бір 4-5 бала кеп, біреудің 4-5 баласы кеп шуласа, ойына келген істесе, айтасын, мынаның әке-шешесі қайда деп шығамыз. Біреулер қабағы түйіліп кетеді. Е, солай ғой. Ал сіздің 4-5 балаңыз ондай ішесе, сіз ренжімейсіз. Негіз себеп не жатыр астында? Сүйіспеншілік жатыр. Балаңыз сізге әр түрлі нәрсені жасайды, бірақ сіз сонда да не қылмайсыз? Қимайсыз, менің балам ондай емес. Менің балам негізінде жақсы бала деп. И сіз балаңыздың әрбір жасаған әрекетін барлығын көтересіз, төзесіз, себебі сізде ар жақта жүректе сүйіспеншілік. Өз туған бауырыңыздың да еркелігін көтересіз. Басқа бір өткін көтере алмайсыз. Себеп, ол да соған не қыласыз, сүйіспеншілік жатыр. Әке-шешеңіз бізді осы күнге жеткен, сені, мені, оны барлығын. Мысалы да, мысалы, боққа былғанып жатқан баланың астын тазалау қызық па? Қызық емес. Бірақ ана соны тазалайды. Біреудің баласын тазалап көр, не болады? Біреудің баласын тазалап көр. Біреудің ісін істеп көр. Сүйіспеншілік болмайынша бұл істер не қылмайды? Алға баспайды. Қоғамда да ең әуелі не болу керек? Сүйіспеншілік болу керек. Содан соң сіз айтқан бірлік болу керек. Содан сіз айтқан бауырмашылық болу керек.